Еш лицензиясы жоқ сыра, арақ пен шарапты ауылда саудалап келген. Мамлют ауданының полиция қызметкерлері елді мекендерде көлеңкелі бизнеспен айналысқан екі дүкенді анықтап, 143 литр заңсыз алкоголь тәркіледі. Кәсіпкерлерге қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 463-ші бабы негізінде материал жиналды. Жинақталған материалға сәйкес, егер жеке тұлға заңға қайшы жолмен спирттік ішімдік сатса, 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалайды. Ал бұндай әрекетке заңды тұлға барса, сома 86 мың теңгеден асып түседі. Қоса кетейік, былтыр облыста 9 мың 600 литр заңсыз алкоголь тәркіленіп алынған.